Түркістан облысының келесі ауданында үш қабатты жаңа мектеп қаңырап бос тұр. Қазынаның қыруар қаржысы жұмсалып, 5 жыл бойы салынған ғимаратта жылу жоқ. Оқушылар кезінде жұмысшылардың жатақханасы болған жерде үш ауысыммен білім алып жүр. Күн суытқалы сабақтан мән кетті. Балалар жаңа мектептен көшіп, ескі жатақханаға қайта келді. Содан бері үш ауысымда оқиды. Өйткені мұнда бар жоғы 10 бөлме ғана бар. Ал білім ұясындағы сынып саны 32. Уақытты үнемдеу үшін сабақтың ұзақтығы 30 минутқа қысқарды. Сабағымыз үлгере алмай жатырмыз. Сабақ тез аяқталады. Білім алмай жатырмыз. Сынып мұздай. Ынтымақта 600-ой оқушы бар. Олар білім үшін күнделікті бірнеше шақырым жаяу жүруге мәжбүр. Ауылдың арақашықтығы 3 километр. Сондай жерге жаяу кетеді. Еп берген көлігі жоқ. Тасымалдау көлік болмаған кейін балдар үйіне жете алмайды, түн жарымда бірақ барады ғой. Биылғы оқу жылында ұстаздар мен шәкірттерді қуанышқа бөлеген жаңа мектептегі қоңырау үні ұзаққа бармады. Қазір мұнда өлі тыныштық. Мектептің ішіне от жағылмағандықтан қабырғалары көгеріп, төбесіндегі сылақтары түсе бастаған, ал жұмыстың сапасыздығынан кірпіштердің жігі ажырап, бұрыштары ырсиып тұр. Ынтымаққа осы мектепті салу үшін 1 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Алғашқы мердігер құрылысқа бөлінген ақшаның 195 миллионын еш негізсіз иемденіп, ұшты-күйлі жоқ болды. Қабырғасы көтерілген ғимарат 4 жыл қар мен судың астында шатырсыз тұрды. Ал кейінгісі 690 миллион теңгеге істі аяқтағанымен қазандықты табиғи газға жалғамаған болып шықты. Ешқандай себеп жоқ. Сол документті жиналмай кішкене не қылдық. Документтерді кеше неден жиналып тапсырып қойғанбыз. Осы енді газдың мәселесі бар жерде проблема, білесіздер ғой. Газ қосу деген проблема. Сол документтермен очерт-мочерт сол үшін болады ғой. Жазды алаңсыз өткізген мердігер ғимаратты газ желісіне қосу туралы өтінішті осыдан бір ай бұрын ғана берген. Техникалық негіздемесі жасалғанымен әлі атқарушы техникалық құжаттамасы дайын емес. Оған енді бір аптадай уақыт қажет, дейді мамандар. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркістан облысы.